Ассалаумалейкум. Халык. Мен осы бұрыннан бері бір айтайын деп жүрдім, осы еліміздің өзіміздің ана тіліміз қазақ тілі туралы. Соңғы кездері көп сөздер шығып жатыр өзі. Жаңадан кім оны ойлап табады білмеймін. Ғалымдар ойлап табы ма, әлде Қазақстанда басқа бір мемлекеттік орындар бар ма, қазақ тілінің жаңа терминдерін шығарып жатқан белгісіз. Маған тоже ондай таңғалыс тудырады осы қазақ тілімізге немқұрайды қарағанымыз. Келе-келе өзі тілімізді де білмейтін болып бара жатырмыз, өйткені тілімізге жаңа сөздер кіріп жатыр, қай жерден алып жатқаны белгісіз, қандай ғалымдардың көзқарасы қандай бұл тілімізге еніп жатқан жаңа терминдерге белгісіз. Меніңше мынау қазір тіл мәселесі туралы көп мақалалар, хабарлар, теледидардан шығып жатыр. Мынау тілді үйренбей жатыр, өзіміздің қазақтарымызда кейбіреулері тілім өзінің ана тілін білмей жатыр дейді. Біреулерді үйреткіміз керек, мынау өзімізбен бірге тұратын басқа ұлттың адамдарын, орыстарды, кореецтерді және де басқа ұлттарды ана тілімізді үйреткіміз келеді. Оларға кейде айтамыз, неге сендер біздің тілді білмейсіңдер деп. Сол жағдайда мынау өзім ойлап отырмын, мынау енді тілімізді олар үйренгісі ақ келеді, бірақ енді мынау жаңа шығып жатқан мынау қазақтардың өздері де білмейтін мынау жаңа терминдердің керегі не? Мысалы, халықаралық терминдерді, мысалы, информация, тағы да басқа бір нәрселерді, мысалы, аударуға керек жоқ сияқты. Самолетті ұшақ дедік, вертолетті тік ұшақ дедік, аэропортты әуежай дедік, жарайды, енді оғанмен келісуге болады. Енді басқа сөздерді енді тағы да бір сөздер ойлап тауып жатырмыз, оның керегі не? Меніңше мынау өзіміздің тілімізді басқа ұлттың өкілдері үйренсін десе, мынау қалдыру керек. Мынау халықаралық терминдерді ешқандай аударыссыз сол күйінде қалдырған дұрыс деп өз басым есептеймін. Меніңше сонда да басқа ұлттың өкілдеріне міне біздің тілді үйрену жеңілдеу болатын сияқты. Бұл енді менің ойым. Енді ғалымдар енді не айтады екен бұл туралы?